Сол кезде Ибрахим пайғамбар: «Раббым, маған өліктерді қалай тірілтетініңді көрсет», деді. Ол: «Маған сенбейсің бе?» деді. Ибрахим: «Әрине сенем, бірақ жүрегім орнықсын», деді. Алла: «Құстардан төрте ұстада сойып араластыр. Сосын әр таудың басына бір бөлшегін қойды, сонан кейін оларды шақыр. Сонда олар тіріліп дереу саған жетіп келеді. Күдіксіз Алланың өте үстем хикмет иесі екенін біл», деді.